Жалағаштан жағымды жаңалық. Мәдениет ауылдық округіндегі ауруханадан соңғы науқас емделіп шығып, провизорлық стационар жабылды. Соңғы уақыттың ішінде стационарға коронавирус, пневмония дертінен науқастар түспеген. Күні кеше мұндағы соңғы екі науқасты шығарып, провизорлық стационарда жаптық. Енді бұл жерлерге дезинфекция жұмыстары жүргізіліп, аурухана халыққа қалыпты жағдайда қызмет көрсететін болады, деді провизорлық бөлімнің меңгерушісі Азизбек Жамкеев. Нақты осы бүгінгі кезге дейін коронавирус инфекциямен 69 науқас емделіп шықса, 208 науқас пневмония диагнозымен осы ауруханада емделіп, ауруынан айығып шықты. Қазіргі таңда осы ауруханада 2 науқас қалған болатын, оларды жа өздеріңіздер көрдіңіздер, ауруларынан толық айығып, үйіне үй жағдайға шығарып жатырмыз. Міне бүгін біздер өз міндетімізді абыроймен, жауапкершілікпен атқардық деп ойлаймын. Осы сөз барысында елге келген кеселмен күресуге атсалысқан Жалағаш аудандық әкімшілігіне және де Жалағаш ауданының кәсіпкерлеріне үлкен алғысымды білдіргім келеді. Емделіп шыққан азаматтар алдыңғы шепте жүрген дәрігерлерге алғысын білдіріп, қолдау шараларын танытқан азаматтарға ризашылығын білдірді. Жағдайым жақсы, емделіп шығып баратырым. Мұндағы медработектердің барлығы да жақсы кішпейіл, жақсы қарсы алды, жақсы емдеді. Сонымен енді қайтып баратырым кейін қарай. Енді бұнан былай қарай мұндай ауру болмасын, ішкім ауырмасын, ішімді ешқандай жаманшылық көрмесін.